Алыс Алматының ең үлкен бір проблемасы бар. Қалалықтардың еркін демалуына мұрша бермей ауаны олап жатқан жылу электр станциясының жыры жылда айтылып келеді. Бірақ сонда да жақын арада газға ауыстырылмайтын сияқты. Әйтпесе президенттің өзі Алматы басшылығына 2020 жылға дейін бұл мәселені шешіңдер деп қадап айтқан. Айда экология департаменті мәселені тағы да сол қаржыға әкеп тіреді. Үндістанның астанасы әлемдегі ауасы ең лас қалалардың бірі, бірақ Қазақстанда жұмыс барысымен жүрген шетелдіктер Алматының ауасы Делиден таза деуге ауыз бармайды дейді. Саф ауамен демалу үшін қонақтардың өздері Көктөбеге арнайы көтеріледі екен. Кешегі жаңбырдан кейін ауа таза боп тұр. Бірақ біз қыркүйек айында Алматыға келгенде шаңға әбден тұншықтық. Жүйесіз ретсі салынған көп қабатты үйлердің кесірінен Алматыда ауа айналымы жоқ. Оған қоса жүздеген мың көліктің түтіні бар. Алайда экологияның соры көмірмен істейтін жылу электр станциясы. Бірақ оның қашан газға ауысатынын шенеуніктердің өздері де білмейді. Оның бәрі технологиясын ауыстыру керек. Ол жерде жаңағы әлемдегі котелдар тұр. 8 котел бар. Оның бәрі мысалға жетеуі Совет үкіметі кезінде салынған. Оның бәрін бірден газға ауыстыру дейтін ол оңай шаруа емес, көптеген қаражат талап етеді. Ауаның тазалығын Қазгидромет тарататын мәліметтерге сүйеніп беретін мемлекеттік қызметкерлер экологиялық ахуал кейінгі жылдары жақсарды дейді. Ал тәуелсіз экологтар ресми дерекке күмәнмен қарайды. Совсем согласны, потому что... Біз 2015 жылдан бері ауадағы шаң-тозаңды тексеріп келеміз, ауаның тазарғаны шамалы. Бізден бөлек қоршаған ортаға жанашырлықтан тып жүрген азаматтар бар. Олар қаланың 10 шақты жеріне арнайы құрылғылар орнатып, ауаның ластыну деңгейі туралы airgas.org сайтына шынайы ақпарат беріп отырады. airgas.org порталының мәліметінше бүгін Алматыда кешегі жауын шашыннан кейін ауа қалыпты. Демек далаға шығуға болады. Алайда кейде атмосфераның ұлы болатыны сонша бет пердесіз шығудың өзі қауіпті. Мұндай күндер Алматыда жиі болады. Ләззат Ахмеджан Оман, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.